Сәлем достар, бүгінгі видеода осындай шақыртудың сборкасын көрсететін боламын. Бұндай шақыртудың эскизін менің бірінші бөлімде бар. Бұл шақыртудың сборкасы өте оңай, жай линия бойынша барлығын қиып шығамыз. Міне мен линия бойынша барлығын қиып шықтым. Енді қазір осыны жинайтын боламыз. Міне осындай карточкасы бар. Дыроколды алып, 3 карточканы қосып, жай ғана дыроколмен тесіп шығамыз. Осы шаблон эскизін алғыңыз келсе, менің YouTube каналыма подписаться етіп, комментарийдің астында ссылкасы тұрады. Енді қазір екінші шаблонымыздың осындай 4 бұрышты болып тұр, соны 4 жағынан қиып шықсаңыздар да болады. Немесе 2 жағынан бұлай қиып қойса да болады. Мен 4 жағынан қидым. Формасы кішкене өзгереді. Енді осылай қиып болғаннан кейін барлық 3 карточкамызды бірдей қылып қосамыз. Тура ортаға қоямыз. Осылай қосқаннан кейін жаңағы дыроколмен тесіп шығасыздар. Мен өзімнің телеграм каналыма шаблонды пустой ретінде және де осы эскиздармен салып қоятын боламын. Пустой ретінде сіздер өздеріңіздің қалаған дизайнды жасап алсаңыздар болады. Енді жаңағы тескен жерімізден лентаны өткізетін боламыз. Атласовая лента. Осылай бантик ретінде байлап қоямыз. Міне біздің шаблонымыз дайын. Өте күшті. Осы карточкаларды көтеріп, гүл и міне жазуы жазылып тұр. Алдағы видеоларда әртүрлі шақыртуларды жасайтын боламыз. Және де тойбастар жасап, бомбонерка жасап үйренетін боласыздар. Менің каналыма подписаться етіп, колокольчикті басып қойыңыздар. Всем пока!